Пандемияға қатысты әлемдік ахуал ушыға түскен. Соның салдарынан Қазақстанда коронавирустың кезекті толқыны басталуы ғажап емес. Осылай деген премьер-министр соңғы уақыттағы жақсы жаңалықтарға масаттанбай тас түйін дайындыққа шақырды. Жалпы өңірлердегі жағдайдың біршама тұрақтанып келе жатқанын айтқан болатынбыз. Бірақ Ақмола және Қостанай облыстарындағы ахуал әлі де мәз емес. Денсаулық сақтау министрі үкімет отырысындағы баяндамасын коронавируспен күрестегі оң нәтижелерден бастады. Десе де премьер-министр Асқар Мәмен бұл жылт еткен жылымық қалданбай, ар ойлап, қарекеттенуге шақырды. Себеп әлемдегі 126 елде пандемия жағдайы күрделене түскен. Пандемияның жаңа толқыны күзде пайда болу мүмкін және оған дайын болуымыз керек. Ауру жұқтырған азаматтарды емдеу және вирустың таралуын төмендету жөніндегі қарқынды жұмысты, оның ішінде санитарлық нормаларды, маска кию режимін елдегі жағдайдың тұрақтануына вирустың репродуктивті көрсеткішінің төмендеуі де оң әсер еткен екен. Былайша айтқанда 9 облыс пен Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларында бір науқастан вирустың таралуы айтарлықтай азайған. Бірақ Ақмола және Қостанай облыстарында бұл жағдай әлі де күрделі. Сондықтан қос облыс басшыларына ахуалды тұрақтандыруға тапсырма берілді. Себебі Қостанай, Ақмола облыстарында инфекцияның репродуктивті көрсеткіші бірден жоғары. Репродуктивті көрсеткіш бірден жоғары болса, вирус жұқтырғандардың саны да көп деген сөз. Ал бұл меже бірден төмен болса, бір науқастан COVID жұқтырғандардың саны да аз дегенді білдіреді. Қатаң шектеулер енгізілмей тұрып, репродуктивтілік 1.2-ні көрсетсе, 2 апталық карантиннен соң вирустың бір адамға жұғу қарқыны тұрақты түрде төмендей түскен. Республикалық маңызы бар қалалармен 9 бірдей облыстағы жағдайдың қалыпқа келгені карантиннің жемісі, дейді Алексей Цой. Бірақ Ақмола мен Қостанай облыстарында әлде ахуалдың күрделілігін және вирустың кезекті толқынына қамданысты ескерсек, карантиннің тағы да ұзартылуы ғажап емес. Нұрғанат Омарұлы, Асылған Заменбетов, КТК.